Грек халқында философия таңғалудан басталады деген нақыл сөз бар. Бұл шығармашылық адамдарына тән нәрсе. Шығармашылық адамға ең алдымен керегі осы Құдай берген талант, немесе табиғи дарындылық. Осындай таланттың бірі бүгінгі біздің бейне баянымыздың кейіпкері Аманбай Өтебаев ағамыз. Аманбай аға композитор. Оның тума талантын дамытып, өнер бұлағына ғытып, елге танытып композитор еткен өмір. Өмірдің сан қилы құбыстарын жастайынан ұға білген, тағдыр тақсіретімен ертеректе атанасы Тәжікстан асып, сонда дүниеге келген Аманбай есін біліп, есейе келе туған жерге сағына жетіп, сыр бойының қасиетті суына шомылып, ыстық топырағына аунап өскен кезеңдер оның өнерлі тынысын аша түсті. Елі құшағына оралған ол табиғат тамашаларына ғана құмарта қарамай, өзін бауырына алған ауыл адамдарына да аңсай қарап, солардың мейірімдерімен, пейілдерімен шуақты сезімге бөленді. Оның бәрі Аманбай ағаны шабыттандыра түседі. Бұл әсерлер жыр болып ойына оралып, ән болып көңілінде күмбірлеп келеді. Әннің де, өлеңнің де бір автордың жазу артықшылығы сол, ол айтайын деген ән әуенімен, өлең сөзін, өзінің діттеген мүддені ойына сая біледі. Мазмұн қалайықта әуенді ырғағын да тауып жатады. Аманбай ағаның ең бір асыл қасиеттерінің бірі осы. Аманбайдың көзімнен айналайын әні қазақы ерлігімен, ержүрек берілгендігімен адамды өзіне тартады деді. Ешкімге еленбеген, тұңғиық терең мәртен, жанымды тербейтұғын, көзімнен әлем көрем, қуанып шайрандай, жаным деп аймалай, айдындай мөлдіреген көзімнен айналай. Осындай ықыласы нәзік еріндер еріксіз бақыт баспалдақтарына алып бара жатқан. Аманбай ағаның әндерін тыңдап отырғаныңда ойына Абайдың құлақтан кіріп бойдалар жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсем, менше сүй деген жыр жолдары орала береді. Аманбай ағамыздың екінші бір ерекшелігі оның төкпе термешілігі мен әсем әншілігі әрі ақындығы. Бұл да оның бойына қонған керемет бір қасиеттері десек қателеспеспіз. Аманбай аға ауылдық айтыстан бастап аудандық, облыстық және республикалық ақындар айтысына қатысып жүлделі орындарды қанжығасына байлаған өнер иесі. Ол кезінде Есіркеп Қоңқабаев, Артай Кенжетаев, Әмір Мәжитов, Серік Өтеуов, Бибігүл Жаппасбаева, Нұрберген Тастаев, Қаракөз Бәшеновалармен жыр додасына түскен ді. Сондай ақ Аманбай ағамыздың қаламынан еңбек адамдарына, өнер иелеріне арналған ана туралы, достық туралы, бейбіт өмір жөнінде де мазмұнды жырлары жетерлі. Аманбай аға бір сөзбен айтқанда сегіз қырлы, бір сырлы өнердің өзі перзенті. Аманбайдай көкем бүгін жаңғырған, туған жері төмен арық еліне гимн етіп саз дәуенін қалдырған. Тамылжыған әнің аға қаншама, ана жүрек асыл жарың бір сала, көпшіліктің жүрегінен ұяла, орын тепті айым болып гүл сара. Домбыраның дөп басатын пернесін көкесізге қандай сазгер теңгесін. Қазіргі таң егде тартқан жанағам, сазда өнің ел жадында өрлесін. Аман болшы қыдыр қонған нұрлаға, біздер өстік шәкіртін боп шындала, елге майдай жаққан әзем әнімнің сазыменен гүлденердей тыңдала. Ақындығын
бойға біткен анық бар. Қоңыр үнің қиянда тұр халықта. Ел жұртымның ықыласының күшімен жас туындың шыға берсін жарықта. Абызері болып бүгін халықтың, сазгерліктің жыр түймесін ағыттың. Жетпіс кеге жетпіс әнді жазғанмен бізге әлі 31 ән қарыс. Ақын өлең жұлдызына жолықты, талант тұлпар тектілігін танытты. Аман байы өлең деген өлкенің жақын жырлы жетпіс жасқа толыпты. Ассалому алейкум, қадірлі жерлестер, ағайындар, бауырлар, туыстар. Қош келіпсіздер бүгінгі менің 70 жылдық мерейтойы кешіме. Менде той арнау жүрсіз болмайды, сондықтан елге деген сәлемімді жырларыммен ала келген жырымды арнауға рұқсат етіңіздер. Армысын қасиетті арда елім, нәр алып өзім дүскен балан едім. Тойлаған 20 жылдық мерейтойын сәлемін Астанамның ала келдім. Сырғана сергіп үлген жазықсымды, тойлаған елуімді, алпысымды, зымыран бұл уақытқа дауа бар ма, көруді нәсіп етті жетпісімді, шалқар шағып тағыда ояңды ма, тоқтау салып жан жеген аярмыңға, өрнекті өлең маған ұстатпай деп білмеймін қарттық сайтан таянды ма, өмірдің көріп келем қиылды жолын, халқыма өнермен сыйлы болдым. Аллаға жаратушы мың саналы қыз өмірдің асып келемін дей өрін. Мәнді өмір сыр бойы кешкен жерім, аптамында аңсаймын ескен желін, Тәжікстан жерінен аңсап келіп алатын бал шарбатын татып өскен елім. Асылы сөз бойға жинап тәлімінді, сенен ұқтым аңсауымен сағым олды. Әкем анам жатқан жер бауырларым, кеше көр ұқпай жүрсен қадырыңды. Мен кеткенмен білемін ел кетпеді, көз көрген сирек қаптау, мен кеткеді гүл барша мынау халықпен дидарласа, елімен келіп қалдық тәу өткелі. 200 жасқа келген Қызылордам, 90-да мана мен жаңа қорған, тойларым тойғаласын ұлан ғайыр, сыр елім жаса маңғы бағы жанған. Туған жер туын көтеріп, ата жұртта отауын тігіп, тағылымға толы тіршілігімен елдің құрметіне бөленген. Бүкіл одақтық көркемөнерпаздар фестивалінің лауреаты, Астанаға 10 жыл медалінің иегері, Кеңес одағы Тихон Хренников атындағы композиторлар медалінің иесі, әнші, сазгер, ақын Аманбай Өтебаев ағамыздың 70 жастық мерейтойына арналған «Сыр елін әнмен тербеткен» атты шығармашылық кешіне қош келдіңіздер ағайын. Қайталанбас дарын, тамаша талант иесіне аудан халқының жылы ықыласы мен лебізін білдіру үшін сахна төріне аудан әкімі Әміреев ғалым Махмұтбайұлын шақырамыз. Құрметті жерлестер, қадірлі қонақтар, және де өнерсүйер қауым, өнерімен өмірі өрілген әнші, сазгер жерлесіміз Аманбай Өтебаевтың 70 жасқа толған мерейтойына қош келдіңіздер. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламасында Қазақ елінің өнер тұлғаларының
жетістіктері мен шығармаларын халық арасында насихаттау, жас талантты орындаушылардың жаңа есімдерін халыққа таныту, шығармашыл тұлғалардың қалыптасуына ықпал ету керектігін атап өткен болатын. Біз бүгінде еліміздің дамуына жан-жақты үлес қосып, ұлттық құндылықтарды әдебиетімізбен төл өнерімізді дәріптеп, елді имандылыққа үндеп жүрген көрнекті тұлғалар тағылымына арналған осындай басқосулар мен кездесулерді өткізуге мән беріп келеміз. Жалпы жаңғырған топырағы заңғар тұлғалар мен мәдениет майталмандарының кіндік қанын тамған қасиетті мекен. Биыл ауданымыздың құрылғанына 90 жыл. Осы жыл ішінде аудан мәдениетін тек облысқа ғана емес, республикаға танытқан және бүгінгі күнге дейін қажырлы еңбек етіп жүрген нар тұлғаларды аудан жұртшылығына насихаттау мақсатында қоғамдық саяси маңызы бар шаралар ұйымдастырды. Мысалы, біз әр елді мекенде бөлек-бөлек атап өткен кезде сол елдің белгілі тұлғасы өңірімізге, республикаға аты шыққан адамдарды да қадірлеп, қастерлеп сол жерде арнайы шаралар өткіздік. Ондағы мақсат өскелең ұрпақтың шығармашыл әлеуетін арттырып, оларға дұрыс бағыт көрсету. Қазақстанның халық ақыны Манап Көкеевтің 90 жылдығына орай халықаралық ретро айтыс, Қазақстанның халық жазушысы көрнекті драматург Алтай Мұхамеджановтың 90 жылдығына орай еске алу шарасы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қазақстанның халық әртісі Төлепберген Әбдірәшевтің туғанына 70 жыл толуына орай республикалық камералық оркестрлер фестивалін өткіздік. Ол біздің облыстың тарихында бірінші рет болған шара. Ондай оркестрлер байқауы ол болған емес. Ол мына аудан деңгейінде бірінші рет болған шара. Биыл Жаңғырған ауданы мен халық ақыны Манап Көкеевтің 90 жылдық мерекесін ауданымыздың барлық ауылдарында кең көлемде атап өттік. Сондықтан да Аманбай Бердіәзімұлының мерейтойы аясында өнер саласындағы әріптестерімен, шәкірттерімен туған топырағына келіп, өнер сүйер қауымын бір серпілтіп кеткелі отырған шарамызға сәттілік тілеп, Аманбай ағамызға алғысымызды білдіреміз. Шаңырағыңызға шаттық, отбасыңызға амандық, өзіңізге зор денсаулық тілеймін. Шығармашыл ортада жастарға берер өнегеңіз таусылмасын. Еліміз, елбасымыз аман болсын. Рахмет. Өнер жолында көрші аудан өнерпаздарымен жолдары талай түйісті. Бүгінгі кешімізді шиелі ауданнан келген ақынның өмірдегі, өнердегі досы Сәрсенбек Баймағамбетов ағамыздың ән шашуымен бастағанды жөн көрдік. Мақтымқұлұлының термесі білмейді. Орындайтын Сәрсенбек Баймағамбетов. Өзінде сәуле барын білмейді.
Өтебаевты Гүлсара әнімен шақырамыз. Қабыл алыңыздар.